Қазақстан ұлттық телеарнасы жаңа маусымда жаңа форматта бастады. Бастарнаның бұл маусымдағы еншісінде көзі қарақты көрерменге тарту көп. Яғни арнада барлық бағдарлама атауы латын қарпіне өзгертіліп, отандық телехикаялардың саны артты. Біздің арна филиалдардың арасында алғашқылардың бірі болып жаңа телевизиялық маусымның презентациясын жасады. Әр шаңырақтың төрінде ұлттық арна. Жаңа маусымның ұраны әр отбасы төрінде ұлттық арна, яғни ұлттық құндылықтың ұйтқысына айналған бастарына рухты көтеретін, тарихтан тағылым беретін, дәстүрді дәріптейтін ұлыларының ұстанымын көрерменге жаңаша форматта жеткізбекші. Телеарнаның графикалық безендірілуі, музыкалық топтамалары бәрі-бәрі жаңаша кейіпте. Әрине, бұл көзі қарақты көрерменнің игілігі үшін жасалып отырған тың бастама. Уақыт талабына сай ұлттық рухымызды сақтай отырып, жаңашылдыққа бет бұру қара шаңырақтың қасиетті ұстанымы. Осыған дейін брендін жоғалтпаған, атын қалыптастырып, ұлттың ұлық арнасына арналған Қазақстан телеарнасы бұдан да жоғары биіктерді бағындырады. Алдағы уақытта да көрерменнің көңілінен шығатын бағдарламалар мен хабарлар, сериалдар ұсына береді деген ойдамыз. Тұсаукесер маусым ашарларыңыз құтты болсын. Ұлттық құндылықты әйгілей отырып, жаңа әлемдік стандарттарға сай болуды мақсат еткен корпорация тамаша ТВ деп аталатын жаңа арнамен толықты. Тәулігіне 22 сағат хабар таратын арна ойын-сауық бағдарламаларды көбейту мақсатында ашылды. Қазспорт пен Балапан өз көрермендерін тауып үлгерген арналар. Қос арнада жаңа бағдарламалар тікелей көрсетілімдер саны артты. Басты жаңалық, корпорация биыл тұңғыш рет 16 телехикая түсірді. Барлығы да өмірдің өзінен алған қазақтың қоңыр тіршілігін бейнелейтін көріністер. Бір жылдың ішінде 16 телехикая түсіру ол бұрын соңды болмаған. Және жай телехикая емес, жаңағы сабын сияқты көпірте бермеңдер деді, олай емес, өмірдің өзінен алынған. Жаны менің егер көрген болсаңыздар, мысалы қазір қайта-қайта сұранып жатыр, енді эфирге тағы да қойсаңыздар деп. Өйткені ана қазгуде оқыған журналистер өзінің жас кездерін көрді да, мысалы, отыңды өшірме. Қазір қазақтың өмірінде болып жатқан, мына жаңа құда мен құдағайдың арасындағы кеңшілік тиімсіз болып жатқан жағдайлардың бәрін көрсетіп жатыр да, біз өзіміз керемет деп мақтай бере алмаймыз ғой. Кинода сол өмірдің барлығы ашылған, анықталған. Біз жалғыз корпорация, аймақтарда, бүкіл аймақта телеарнасы бар. Бұрын ол телеарналар жағдай былай айтқанда аймақта бір қалып кеткен күйді кешеді. Қазір олай емес. Мысалы, мен үшін республикалық телеарна, аймақтық телеарна жоқ. Барлық телеарна бірдей. Керек десеңіз, аймақтық телеарналардың салмағы, еңбегі зор, басым. Расында қазір аймақтық арналарда заман үдерісіне ілесіп көрерменнің көзайымына айналып үлгерді. Филиалдар арасында алдыңғы шепте тұрған Қызылорда арнасы тәулігіне үзіліс 18 сағат хабар таратады. Төл туындылар 72% құрайды. Жаңа маусымда арнамыздың контенті репортер ұсынад атты журналистік зерттеу, отбасындағы ата әже институтының беделін көтеруге бағытталған әйел әжелер реалити шоуы, сыр елінің флорасы мен фаунасы жайлы таңғажайып табиғат деректі хабарлар циклімен толықты. Жаңа маусымнан бастап журналистер жаңалықтар шығарылымына оқиға орнынан тікелей қосылуға мүмкіндік алды. Біз былтырғы жылы негізі HD форматына көшкен үш филиалдың қатарындамыз. Қалған филиалдар біртіндеп көшіп жатыр. Биылғы жылы оперативті материал дайындау мақсатында қысқаша айтқанда рюкзак немесе мини жаңағы жылжымалы телевизиялық станция сияқты үлкен дүниені республикада екі ақ телеарна емденіп отыр. Біреуі шымкенттіктер және екіншісі біз. Бұл біздің оперативтілігімізді, біздің хабарларымыздың жылдамдығын және жеделдете хабар таратудың мүмкіндіктерін қарастыруға ерекше мүмкіндік береді ғой деп ойлаймын. Қазақстан ұлттық арнасының әлемнің барлық түпкірлерінде жер серігі жүйесі арқылы көрсетіліп жатқаны, оның ішінде осы соңғы жылдары теле өнімдердің, оның ішінде осы визуалды теле өнімдердің көбіректеу көрініп жатқан бұл енді қуантады. Ол өзінің ұлттық деген атын өзінің барлық өн бойындағы хабарларын қазақ тілінде ұлттық түрде жүргізген үшін де құнды. Біз бүгін мына тамашалап отыратын әр шаңырақтың төрінде немесе басқа да бағдарламалардан ұлттықты бояуды көріп жатырмыз. Әдебиеттік тұлғада да мәдениеттегі тұлғанда осы Қазақстан телеарна арқылы танимыз. Туған жерді де танимыз, туған тарихымызды танимыз, туған тілге қызмет етіп жатыр. Оның ішінде мына Қызылорда телеарнасы сыр өңіріндегі барлық баспасөз ақпарат құралдарының ішінде
соқтығы биек, ауқымы кең, айтпаса сөздің атасөлет деген ұстаныммен қызмет етіп атқан жаңа маусымға байланысты бүгінгі болайын деп болып атқан шара бір елге халыққа керек. Телеарна өзінің ел алдындағы бір есебін бергендей жаңа маусымға кірердей бағдарламасын айтатындай болып отыр. Өзінің үні бар, өзінің тілі бар, өзінің бет бейнесі бар. Үлкен ұжым, үлкен корпорация. Сондықтан да біз көп нәрсе күтеміз да Қазақстан телеарнасынан. Қазіргі кездегі хабарлар нағыз кәдімгі ұлттық дәстүрге байланысты, ұлттық қасиеттерді көрсету жөнінде көш ілгері кетіп жүр. Сондай ақ біздің өзіміздің облыстың тележурналистерді өздерінің жеке-жеке хабарларыменен осы қуантып жүр. Жақсыны көрмекке ендеше ұлттың ұлы мұратын арқалаған арнаны сізде қарай жүріңіз. Тажмұрат Әлжан, Талғат Сыздық, Досхан Сәттай, Қызылорда телеарнасы.